Ақжолтай Ақпар Белкөл кенті табиғи газ желісіне қосылды. Елді мекендегі 700 отбасы от жағып, күл шығарудан құтылды. Сондай ақ 210 жанұя бүгін қоныс тойын тойлауда. Ал қаланың арғы бетінде жаңа емхана ашылды. Мұның барлығы тәуелсіздікке тарту. Белкөлдіктер бүгін ерекше қуанышты, себебі былтыр кентте газ баланын пайдалану салдарына бірнеше өкінішті жағдай орын алған болатын. Соның артынша елді мекенді газдандыру мәселесі бірден қолға алынды. Шаралар биыл сәуір айында басталған болатын, дәл міне жылдың аяғында пайдалануға беріліп, елді мекен түгелдей газ жүйесіне қосылды. Көшелердің барлығына газ құбыры тартылды, әрбір үйге кіргізілді. Газ реттегіш бекет іске қосылды. Халықтың қуанышында шек жоқ. Енді олар қауіпсіз әрі арзан отынды пайдаланады. От жақпаймыз, бұрын көмір іздеп, отын іздеп, бір адам үйде қачегар болып, азынан кешке дейін түнімен отыратын еді. Енді табиғи газ жағып, баратын жеріне барып, жұмысын істеп, бала шағасын бағып, қуанып отырады. Бүгін Жаппасбай Батыр көшесіне 2 тұрғын үй пайдалануға беріліп, 210 отбасына пәтер кілті табысталды. Баспаналы болғандардың қатарында Күлсін Арзымбетова да бар. Күлсін баспаналы кезегіне 2005 жылы тіркелген. Өзі бірінші топтағы мүгедек. Осы уақытқа дейін анасымен бірге пәтер жалдап көшіп қонып жүрді. Теміржолдың арғы бетінде жаңа емхана ашылды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған емдеу мекемесі 400 келушіге арналған. Заманауи үлгідегі емханада қызмет көрсету электронды түрде жүзеге асырылады. Бұл дәрігерлік көмек көрсету сапасын арттырады, әрі халықтың уақытын үнемдеуге септігін тигізеді. Бүгінгі күнге дейін 1,5 миллиардтай общий осыған строительствеге ішіндегі кеткен жаңағы мебелі бар басқа заттардың барлығына осындай тіршіліктер жасалды. Енді оның үкіметтен бүгінгі күні 826 миллион ақша бөлініп, бүткіл медицинский оборудованиелерді барлық жабдықтарды алып беріп, жұмыс жасап жатыр. Бұл кәсіпкердің әлеуметтік жауапкершілігі халық арасында Шанхай аталып кеткен шет аймақтың тұрғындарына емдеу мекемесі өте қажет болатын. Осыған дейін жұмыс істеген нөмірі 2-ші емхана осында көшірілді. Енді емхана теміржолдың арғы бетіндегі 46 000 тұрғынға қызмет көрсетеді. Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қызылорда телеарнасы.